Алматыда Алматы облысының ауыл шаруашылық жәрбенкесі басталды. Оңтүстік Астана халқына 50-ден аса ауыл шаруашылық өнімі ұсынылып, жалпы көлемі 320 тонна тауар саудаланды. Табиғи өнім, қолжетімді баға. Алматы облысының шаруалары жиналған ауыл шаруашылық өнімдерін Алматы қаласында саудалады. Дәстүрлі жәрменке Шевченко көшесінің бойында ұйымдастырылды. Бұл шара 2 күнге жалғаспақ. Мұнда тұрғындарға ет, сүт, шұжық пен бал өнімдері ұсынылды. Жәрменке ұйымдастырушыларының айтуынша, мұндағы тауар бағасы нарықтан 15-20% арзан. Алматы қаласына осы облыс бойынша 37 шаруа қожалығы және де жеке аулалардағы ауыл шаруашылығы өндірушілерінің қатысуымен жәрмеңке өткізу жоспарланған болатын. Осы 8-9 күндерге негізгі өткізу мақсаты бұл бірден бір азық-түлік белдеуіне тұрған соң тұрғаннан кейін сол қамтамасыз ету Алматы халқының жаңағы азық-түлікпен одан бөлек бағаны тұрақтандыру мақсатында ұйымдастырылып жатқан дүние. Жәрменкеге Алматы облысындағы әр аудан өзіне тиесілі ауыл шаруашылық бренд өнімдерін әкелді. Оларды халыққа жеңілдетілген бағамен сатты. Мәселен, тауық етінің келісі 1200, балық 800-ден 2000 теңге аралығында саудаланды. Тұтынушыларға әсіресе 2100-3000 теңге аралығында саудаланған ет өнімі тиімді болды. Балқаш ауданының етінің бір ерекшелігі бізде табиғи шөп төменгі тармағындағы өте дәмді болып келеді еті, и сапасы да жақсы болып келеді. И балықтарымыз да жақсы, мысалы Балқаш көлінен, Іле өзенінен. Мегаполиске әкелген өнім сапасы жергілікті халық көңілінен шықты. Таңсәріден тұрғындардың қарасы көп болды. Олардың барлығы табиғи тауарларды алуға асықты. Прекрасный ассортимент и цены гораздо ниже, чем в магазинах и даже на базаре. И мясо дешевое, и продукты все свежие. В общем, очень довольны. Очень рады, что организовали ярмарку в центре города. Конечно, добираться сюда очень удобно, но все есть, все прекрасно. Ауыл шаруашылық жәрменкесі Алматыда 9 қазанға дейін жалғаспақ. Таңғы 7-ден кешкі 17:00-ге дейін шаруалар өз өнімдерін саудалауға мүмкіндігі бар. Мадина Берқызы, Аделя Ақжаркенова, Хангелді Ахметханов, Жетсу телеарнасы, Алматыдан.